Hayırlı kun okurmanlar. Қазақша контентті қолдап арнаматы келуді ұмытпаңыздар. Әңгіменің жалғасы 2-7-ден соң алғашқы жаңалықтарын алып қарлығаштай хаты жетті. Алғашқы айларда хаттар көгершіндей ұшқанымен жазға қарай сабағының ауырлығын сыртқа сапарға шығып кеткенін айтып сирей бастады. Тіпті Ригаға самолет айдауды үйренуге кетіп барамын деп жазға демалысқа да келе алмады. Gülzat сол жылғы жазда атанасының жанында екі көзі төрт болып Аскардың хатын күтумен өткізді. Өлсем де ұмытпаймын деген жігіттен хабар болмай, аралары солай алыстай берді. Тамыздың соңында Gülzat Алматыға оқуын жалғастыруға оралды. Аскарға деген сағыныштан жаны күйзеліп, бас пошта мен жатақхана арасына жол салды. Көңілі алаңдаулы болған соң сабағына да салғырт қарай бастады. Bir xabar alıp qalanba deb Jarastın jatağına barıp ta qaytdı. Askar bala kezden birge ösken jan dosumen de xabarlaspaytın bolup şıqtı. Közden ketse köngülden ketet degen osı şığar. Jaras Askardın äke şeşesin osındağı tuustary köşirip alıp ketipti degen jaňalyk aýtdy. Aman sawlygyn bildirip bir japraq kagaz yoldap tursa qaytedy eken dep Jaras ta dosuna renjip qaldy. Sodan bastap adam aýtsa seňgisiz Askar is-tüssiz jogaldy. Ол жайлы ешкім білмейді. Оның туыстарында көрдім деген жан жоқ. Отбасы мен бейне бір басқа планетаға қоныс аударып кеткендей. Бар үшін оқудан алып Gülzat 4-ші курсты үздік оқып бітірді. Сол жылы әкесі өмірден озды. Анасы екеуі бірі ауылда, екіншісі қалада жалғыздықтың азабын тартып жүрді. Өзімен бірге оқыған қыздардың бәрі дерлік Алматыда отбасын құрып, алды 1-2 балалы болып та үлгерді. Gülzat болса оқуын қызыл дипломға бітіріп, соқа басы сопайып елге қайтты. Сол күзде 1-ші қыркүйекті өзі оқыған мектепте ұстаз болып, шәкірттердің ортасында қарсы алды. Ұстаздық жолы ұзақ болмады. Келесі оқу жылына Karatbay аудандық Kamsamol комитетіне қызметке шақырды. Askar екеуі бірге оқыған мектептің әрбір қабырғасы, бірге өскен ауылдың әрбір тасы есіне өткенді түсіріп, жанын жаралап жүруші еді. Мына шақыртуға көп ойланбай-ақ келісімін берді. Анасы біраз қарсылық танытқанымен жалғыз перзентінен қайда кетсін, артынан көшіп барды. Қызмет дегеннің азды көпті болса да билікпегеннің өзіндік бір тәтті дәмі болады, соны бір татқан адам сол көштен қалмай ілесе берері ақиқат. Bir баспалдақтан екіншісіне көтеріліп жүріп отбасы құрып, жар құшып, бала сүйігі уақыты да болмапты. Қазақы тәрбиеде өсірген анасының қызымен ашылып сөйлесуге ұяты жібермеді. Қызау, сен қызмет қуып жүріп отырып қаларсың деп әзілдесердей жақын жеңгесі де жоқ еді. 30-да орталап барып бір еркекке ықыласы аудау әйтеуір. Өкінішке орай 10-сы үйлі баранда өзінің тікелей бастығы ауданға келген жаңа бірінші хатшы болатын. Әріп құрамсылын көргеннен баяғы Асқарын көргендей болды. Шашы, көзі, сөйлегені бәрі-бәрі соны есіне сала берді. Тіпті томаға тұйық мінезі де ішімдегіні тап деп тұра қалады. Мұндайда ұқсастық болады екен ау. Асқар мен туыстығы бар ма екен деп ойлап, ақырын сұрастырып көріп еді. Бұл жақтың қазағы емес, сонау ертістің бойынан келіпті. Жиналыс болса болды, соның аузына қарап тамсанатта отырады. Жеке шақырып қалса алдында сөйлей алмай берекесі кетеді. Өзінен 20 жас үлкен еркек қыздың ғашық халін сезе қойса керек, күндердің күнінде Алматыға жиналысқа бірге барғанда табысып қайтты. Содан аттай 6 жыл оңаша кездесіп жүрді. Бұл да ешкімге сыр ашпады, ол да сабаз екен ешбір сыр шашпады. Айына бір рет 1001 түндегідей бір ғажайып түн екеуіне бұйыратын. Бар болғаны сол. Әріп құрамсылы облысқа кететін болыпты деп естігенде жанын қоярға жер таппады. Өзінен сұрауға батпайды, негізінде екеуі артық ауыз әңгіме айтпайтын. Кездескенде бір-біріне деген сағыныштан басқа еш нәрсеге уақыттары да жетпейтін. Сондай бір кеште келгенде шындығында бұл ауданнан кететінін айтты. Қыз не десін, жібермейтін жар емес, қолынан келер қайран жоқ, көз жасына ерік беріп қала берді. Құдды баяғы Мәскеуге кеткен Асқардың соңында қалғандай. Әріп құрамысылы ойда жоқта қайтып келіп ауданға жиналыс өткізді. Сол күні кеште екеуі өздері кездетін үйде табысты. Көп сөйлемейтін жігіт ағасы, Gülzat, мен сенсіз анда тұралар емеспін, алып кетуге келдім дегені. Ағасынан мұндай үлкен сезім күтпеген қыз, ағай, Өз отбасыңыз бар емес пе, мені қайтесіз деп жанарына жас толып кетті. Балалар өсіп қалды ғой, анасы немерелерінен босамайды. Қаласаң сенімен мешітте неке қидырайын, өлгенше бірге болайық деп маңдайынан сүйді. Осылай жанымен жүрегін ұсынып тұрған азаматқа да еріп кете алмады ғой. Оның отбасына кекілжін кіргізіп қайтемін деп жүз ойланып, мың толғанып адамгершіліктен атап кете алмады. Бар болғаны осы. Содан қайтып ешбір ер адаммен байланысып төсек бөліспеді. Бар ықыласы жұмыста болып, бар махаббатын анасына төкті. Қалай 40-тан асып қалғанын да байқамады. Жалғыз перзентінің басы екеу болғанын көре алмай сорлы анасы өмірден өтті. Жігіттен бөлінгелі бергі 30 жыл өмірін біресе мұңайып, енді бірде көзіне жас тола отырып Гүлзат баяндап шықты. Мейрамханада екеуінен басқа жан қалмағандай. Алдыларындағы астары суып, шанышқыларына тамақтың майы қатып қалыпты. Әдемі шына ыдысқа құйған екі бокал қызыл шарап мөлдіреп әлі тұр. Сәндікке жағып қойған балауызда жана-жана таусылуға айналыпты. Бұлар терезеге таяу оңаша жайғасқан еді. Екеуінің осы оңашалығын құптағандай өте баяу әуен төгіледі. Даяшылар да келіп мазаламады. Ақбұлақтың адасқағы өз сырын бұлай шертті. Сенің өмір бойы мені күтумен өткеніңді құдай сездіргендей, менің де өмірім адам ұқпастай шымыштырыққа толы болды. Сенен бөлінген соң ақ өмірім туған жерден, өскен ортадан, тіпті ана тілімнен бөлініп, басқа әлемге еніп кеттім. Бұрынғы достар мен таныстармен де байланысым үзілді. Менің оқуымның талабы сондай болып шықты. Мәскеудің мемлекеттік университетінде оқып жүріп соңғы курста Елизавета деген орыс қызына үйленуге тура келді. Сенен несін жасырайын, аяғы ауыр болып қалды. Мұқан көкеме айтып едім, үйлен. Орыстан келіншегің болса, қызметің өскенге жақсы қайта деп қолдай жөнелді. Баяғы мені оқуға шақырған орыс досымен бірге үйлену тойымның жоралғысын жасап та берді. Біздің қазақ қыздары сияқты емес, орыстардың ырым-жырымы болмайды екен. 20 шақты адамның басын қосып, студенттік той жасалды. Мен жағынан Мұқан көкем досымен, Лизаның атанасы, және екеуміздің курстастарымыз болды тойда. Сен сенсең де, сенбесең де, некелесу тойымызда күні бойы сені ойлаумен болдым. Осы оқуды бітіре сала Гүлзатты тауып алып үйленем деген жүрек түпкірінде жүретін арман сол күні өлді. Жүрегім қанжылап, өкініштен ішім удай ашыды. Менің оқуымның қиындығы сондай, өз еркім өзіңде болмайтын. Жазған хаттарын тексерлет. Өзімді демалысқа жібермейді. Сондықтан сенімен байланыс үзілсе де, түбі тауып аламын деп жүретімін. Ал Елизаветаға қалай байланып қалғанымды өзімде білмеймін. Бір жолы соның үйінде қонып қалғаным түбіме жеткенін несін жасырайын. Сол жылы жаңа жылдың қарсаңында әке болып шыға келдім. Осы қуанышқа немересімен келінін көруге әке шешем келді. Апам сені білуші еді ғой деп ойлап, сен жайлы сұрап едім, енді өткенді еске алып қайтесің, саған бұйырмаған ғой. Байқұс қыздың бақыты ашылсын деп сыпайы түрде сені ұмытуымды талап етті. Бірақ анамның сол жолы көңілі сынық еді, келінін онша ұнатпағанын байқадым. Тіпті дастарханнан дұрыстап тамақта жемеді ғой. Негізі әкемнен гөрі шешем діндарлау адам еді. Менің діні басқаға үйленгенімді қаламады. Әкеме бәрібір орыс құдасымен жығылғанша шіп тойлап қайтты. Тіпті осы құдалыққа риза сияқты көрінді. Генерал боласың дей бере. Алғашқы түсініспеушілігіміз қайда барсам арқалап жүретін домбырамнан басталды. Өзің білесің, мен аққұлақтың әнші жігіті емес па едім. Сол әдетімнен әскери салада жүргенде де жаңылмай домбырамды ала жүретімін. Оған жанымда жүрген қай ұлттың азаматы болса да үйреніп кететін. Менімен танысқан соң барып төсегімнің бас жағында үлілі тұратын қазақтың қара домбырасымен танысып, оны қолына алып қарап, тыңқылдатып көретін. Мен оларға қазақ деген ұлт пен оның бабасынан қалған әуен аспабы жайында айтып беремін. Сол күнге дейін бірде бір адамның мынауыңды таста дегенін естімеп едім. Тіпті командирімде мерекелерде Алпысбаев қане шырға. деп бұйрық беретін болатын. Алдымен қазақша бастап, соңынан орыс, поляк әндерін домбыраға қосып айтып беретімін. Лиза екеуміз бір көшіп жүргенде менің домбырам көште қалған болып шықты. Артынан кісі жіберіп едім, жоғалған болды. Қазіргі жастар гитара тартады, ескілікті қайтесің деп жас жарым қоймай қойды. Жаңа туған баламды домбырамен жұбатып жүруші едім, соның орнына бір күні гитара келіп сыйлады. Елден қатысқан біреуге домбыра тапсырармын деп жүргенде уақыт өте берді. Қызметпен отбасымның мәселелерінен басым босамай домбыра жайын ұмыта бастадым. Менің асыл аспабымда әйелімнің әдейі көшкен жұртқа тастатып кеткенін көп жыл өткен соң бірақ білдім ғой. Екінші жылы Лиза тағы бір ұл тауып берді. Оқуымды бітіргенше екі баланың әкесі болып шыға келдім. Балалар нағашыларында Мәскеудің шетінде тұратын. Қызметке тұрғаннан менің іссапарым көп болды. Екі ұлға қазақ тілін үйретіп, салт дәстүрден хабар беретіндей менің уақытым болмады. Бірақ көңіл түпкірінде ұлдарым орыс болып барады-ау деген уайым жүретін. Сөйтіп жүргенде жұмыс бабымен бір татар жігітімен танысып, достасып қалдым. Оның да әйелі орыс ұлтынан екен. Әйелім менің дінімді қабылдап, осы 3 жылда татарша сөйлеп қалды дегеніне қызығып кетіп, мен де Лизаға мұсылмандықты қабылдап, менен қазақша үйрене баста дедім бір күні сапардан келгенде. Немене, мәмбеттерің түсіне кірді ме? Керек болса, сен менің дінімді ал, мен саған 2 ұл туып бердім деп шаптығып шыға келгені. Содан бастап арамызға көрінбейтін бір сызық түсті. Оны әр қайсымыз іштей сеземіз, бірақ сол сызықтан аттап, ол менің дініме, мен оның дініне немесе ол менің ана тіліме қадам жасамадық. Мен заман талабы сол болғандықтан оның ана тілінде сөйлегенде алдыма жан салмадым. Сабақты үздік оқыдым. Лизаның мойнынан түспейтін айқыш алтын алқасы да содан бастап көзіме сүйелдей көрінетін болды. Бірде шетелден гауһар көзі бар алтын алқа алып та келдім, көзім ана айқышты көрмеу үшін. Лиза да дініне берік бәле екен, рахметін айтып, оны тек қонаққа барғанда ғана тағатынын ескертті. Ана айқыштан Лиза өлмей айырылмайтынын сол жолы анық түсіндім. Ұлымның үлкені 5-ке, кішісі 3-ке келген жылы Лизаға ойымды білдірмей, еңбек демалысын алып, 2 баланы жетектеп елге тарттым. Әке шешем ол жылдары Алматыда тұратын. Әйелсіз балалармен келгеніме алғашында анам қайран қалды. Мен апа, екеуін осында мұсылман жасау үшін анасынан алдап алып келдім дегенде қуанғанын көрсеңіз. Шатақ сол күнгі түннен ақ басталды. Күні бойы балалармен ойнап шаршаған ұлдарымды атасы мен әжесі орталарына алып жатпайма, жастыққа бас қойған соң, үлкен ұл әже, сен мені шоққындырып жібермесең ұйықтай алмай, қорқып жатырмын депті. Мұнаны естіген атанам түн ортасында өре түрегелсін. Әкем келе жағамнан алды, баларыңды әйелің шоқындырып тастапты деп. Мен бар білгенімді айтып ақталып жатырмын. Ертесіне әкем дереу молда келіп 2 немересін қатар жатқызды. Алдап сулап, жылағандарына қарамай, 2-інде мұсылман жасады. Сен енді темір болдың, ал сен сол Руслан Батыр қалпыңда қалдың деп әкем мәз. Екеуінің де еті жақсы екен, азапталмай тез сауығып кетті. 2-7-ден соң Мәскеуге қайтқанда екеуі мұсылман болу үшін не көргенін ұмытып та қалды. Ұлдарын сағынған Лиза мен нағашы атасы күтіп алды. Мен тындырғанымнан тіс жармадым. Өзімше олар білмесе айтпай-ақ қояйын деп жүрмін ғой. Дүниенің бәлесін білетін орыс енем сол күні ақ балаларды шомылдырып жатып көріп қойыпты. Содан сұмдық басталды дейсің. Мен білмейтін сұмдықтың да бет ашылды. Сен неге оларды піштіресің, мен оларды туа салып шоқындырғамын деп шошқадай шыңғырды Элизавета. Шешесі де қосылып алып мені жерден алып жерге салды. Бір кезде жағдайды түсінген қайнатам, тоқтатыңдар қане, неге сендер Асқардан сұрамай балаларын шоқындырасыңдар. Олар мұсылманнан мұсылман болып туылған. Мұсылман дінінде қан жалғасы әкесі жағынан болады. Менен неге сұрамайсыңдар білмесеңдер деп айқайлап қоя берді, сөзімді сөйлеп. Тіпті менің аузым ашылып қалды. Дәу орыстан мұндай әділеттілік күтпеген едім. Мен есімді жинағанша, енем адам шошитын дауыспен, сен көп бұлшылдама, менің қаным бойынша балалар анасының жағына саналат деп столды қойып қалды. Тегінде осы елді суқаным сүймейтін, оны орыстардың күйеу бала мен енелері арасындағы тартысқа балап жүредім. Сөйтсем, енем еврей ұлтынан болып шықты. Немене, қайдан шыққаның есіңе енді түсті ме, сенің әкең Сталиннің қаһарынан қорыққаннан орыс болып кетіп еді ғой. Есің кірейін деген екен деп қайын атам енеме қарай жұдырығын ала жүгіргенде ары қарай қарауға дәтім шыдамай, сыртқа атып шықтым. Лизаның шыңғырған даусы мен балалардың шырылдап жылағаны құлағымда кетті. Мәскеудің күзгі суық жауынның астында сүмірейіп көше бойлап жүріп келем. Бір кезде жалғыз басым осы қалаға келгенде де дәл осындай жалғызсырамап едім. Енді қанымнан жаралған ек ұлым, жан-жарым бар болса да, жалғыздықтан жаурап, ойыма неше түрлі түсіп келемін. Сонда алғаш рет ордала жыланның ортасына еніп кеткенімді білдім. Одан қалай шығамын, ал мен қаштым ана, екі баламның күні не болады. Анам айтпақшы кәпір болып кете сақтап ет, енді ұлты еврей болып кетпек пе. Дегенді ойлағанда өзі тоңазып тұрған денем қалшылдап кетті. Үйге барғым келмей, көше кезіп жүре бердім. Құдды үйірінен адасқан жылқы сияқты. Бір кезде басым айналып әлсіреп бара жаттым. Есімді жансақтау бөлімінде жинаппын. Есімді жинап, қатарға қосылып кеттім дегеніммен, жан дүнием, рухым сол адасқан қалпында жарты ғұмырымды өткіздім ғой. Кеңес одағының кезінде партияның қаһары қатал, отбасын бұзғандарды қатарынан шығарып жіберетін. Мен болсам жас мамамын. Сол құрсаудан шығалмай, бар болғаны екі баламның құжатына ғана ұлты қазақ деп жазғызып, нан тауып беріп өсірдім. Олардың ана тілдері, орыс тілі, жан дүниелері жартылай еуропаланып ержетті. Екеуі жоғары білімді Мәскеуден алды. Мен Кеңестер одағының бірталай қаласына қызмет бабымен көшіп жүріп зейнетке шықтым. Қазақстан тәуелсіздігін алғанын естігеннен Алматыға қоныс аудардым. Еліме оралатынымды айтқанда, Елизавета ермейтін шығар деп едім. Олай болмады, қалмай келді. Екі ұл да анасын маған тастата қоймас еді. Екі бала өскелі үйдің іші босап қалды. Менің қызметім бар, Лиза үйде. Енді жасымыз ұлғайғанда тағы бір сұмдық басталды. Мен жұма сайын қызметтес азаматтармен бірге мешітке барамын. Орыстың оқуын қанша оқысам да жүрек түпкірінде ана тіліме деген махаббат суымапты. Алматыға келе қиналмай қазақша сөйлеп, тіпті Құран кәрімді оқып, сүрелерін жаттап алдым. Үйде де дастарханнан бата үзбеймін, ұлдарыма ең болмаса қолдарыңды жай деп үйреттім. Бірде әйелім, сен өз отаныңда жүрсің ғой, егер мен сенен бұрын өліп қалсам, менің жаназамды кім шығарады, әрі қай зиратқа жерлейсің деп сұрады. Сен баяғыдан мұсылмандықты қабылдасаң, біздің зиратта бірге жатар едік. Енді шындығында ондай күн болса, не істерімді де білмеймін. Жаназаны молда шығара алмайтынын білесің. Бірақ әлі де кеш емес, мұсылмандықты қабылда деп дағдарып жүргенімді жасырмадым. Қиынның қиыны әйелімнің жексенбіде шырағдан ұстап, айшығын сүйіп шіркеуге баратыны болып тұр. Өзі қырсықтың қырсыға. Ең болмаса, 30 жыл отасқан жарым ғой деп, маған көрсетпей істеп, менің дініме ниетінде бұрмайды ғой. Жасымыз ұлғайған сайын тіліміз ғана емес, менталитетіміз, дәстүріміз, дүниеге көзқарасымыз әр түрлі екендігі көрініп қалады. Балаларға қиын болды, қай дінді қабылдарын білмейді. Менімен мешітке баруға анасы ренжіп қалама дейді, анасымен шіркеуге баруға мені өкпелеткісі келмейді. Өздерінің бойында қазақ қаны барын кейде ұмытып, өздерінше өркенетке жеткен елдерден көргендерін жасауға тырысады. Ары тарт, бері тарт, ит өмір. Сенімен бірге балалығым өткен ақбұлақта қалған күндерім сағынышпен баурап, түсімнен де шықпайды. Кіндігім қалай елімнен алыстап ұшаққа міндім, сол күннен бастап тілім ғана емес, дінім де, рухым да, тағдырымның жолы да бұзылған екен, соны енді пайғамдар жасына жақындағанда түсініп жүрмін. Ендігі бір арманым, ұлдарым қазақ қыздарына үйленсе деген. Ақбұлақтан шығып адасып бармаған жер, баспаған тауым жоқ, әлі үйірімді таба алмай келе жатырмын. Сонда ғана менің өмірде жіберген қателіктерімнің орны толып, жоғалғаным табылып, ұрпақтармен үйірме қосылатын сияқтымын. Бүгін сені кездестіргенімнің өзі сол өмірімнің жақсылыққа бет бұрғанның белгісі деп қабылдап отырмын деп сөзін аяқтаған еркек қолын созып, әйелдің қолынан ұстап алақанына салды. Көзіне қарап тұрды да, алақанның ортасындағы қолдарды бетіне жақындатып еңкейіп сүйді. 30 жылдан бергі жоғалған сезімдері табысып, бір-біріне деген сағынышы, өкпе назы тіпті өмірде көрген қиындықтары да бірін-бірі аялаған алақандардың жылуымен еріп бара жатты. Әңгіменің соңы. Қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсті деген бөлім бар. Осы плейсті бөлімінен өздеріңізге керекті видеоларды, пайдалы кеңестерді, аудио кітаптарды, және де қазақша әңгімелер, және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар. Арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. 70 000 оқырман бар екен, 100 000 оқырманға жету үшін бар болғаны 30 000 оқырман қажет. Сондықтан, давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық.